Aka запустить трансляцию болғанда трансляция кеткен. Ага. Ба? Бастаймыз ба? Бастап жатырмыз ба? Музыка. Еркен. Музыка дедің ғой? Директор, сәнің өзі болады. Салып қойған ғой. Еркен, маған бере ғой. Ендікі бар. Әлі біткен жоқ қой. Бақ деген ғой. Музыка екен. Ойладан қойын. Президент
Bundan geçin bot var. Sonra допты алсайшы бір. Допты алсайшы. Bundan kımlık сияқты. Елімнің алмаған біздікі. Сен жаңа елдер алып кетті. Елдер бұл жерін алып кетті ғой жаңа. Мынада қызыл жазу орнамызды ма? Ассалаумағалейкум армысыздар құрметті волейбол сүйер қауым, назарларыңызда журналистер арасындағы Баг лига біріншілігі биыл осымен 4-ші рет жалауы желбіреген журналистер арасындағы чемпионат. Назарларыңызда бүгінгі ойын күнінде жоспарланған екінші ойын Қазмедиа және Айқын Литер командаларының арасындағы ойын. Команда құрамымен таныстырып кетейік. Қазір есеп 4-0 Қазмедиа командасының пайдасында. Сонымен ойында қазір допты ойынға қосушы бұл Қазмедиа командасының биылғы маусымнан бастап жаңадан қосылған ойыншы. Қазір бұл шабуылды түйіндеп жіберейік. Эльдар Аманбаевтың соққысы және бұл соққыға жауап табылған жоқ. 14-ші нөмірдегі Паршаков Денис Қазмедиа командасына қосылған. Қазмедиа командасын құрамасымен таныстырып жіберейік. 1-ші нөмірде Сабырбаев Саят, 2-ші нөмірде Келесбекова Алина, 3-ші нөмірде Алшынбай Қадыр, 5-ші нөмірде Аманбаев Эльдар, 6-ші нөмірде Бектұрғатов Рахмет, 7-ші нөмірде Абдраимова Әсем, 10-ші нөмірде Найзабекұлы Назар және 11-ші нөмірде Мұхсинов Ринат. Ал Айқын Литер командасы бүгін қызыл жейдеде өнер көрсетеді. 1-ші нөмірде Қарқын Көктем, 2-ші нөмір Сапарбаев Қуаныш, 3-ші нөмір Дүйсеболат Еркебұлан, 4-ші нөмір Қосай Нұрлан, 5-ші нөмірде Маратов Эльдар, 7-ші нөмірде Баймағамбетова Айгүл, 9-ші нөмірде Жұмашев Абылай. Қазір есеп бізде 7-1. Айқын Литер командасы өпірімдеп жүр. Бір ұпайды еншілеген екен. Допты ойынға қосу кезеңі Қазмедиа командасының еншісінде. Саят Сабырбаев допты ойынға қосқан Еммен Қаптерік және екінші ұпай Айқын Литердің командасының еншісіне жазылып отыр. Ринаттың асырған пасы, Эльдар Аманбаевтың соққысы және бұл соққыға жауап табылды. Эльдар бірденмен екінші шабуылға көшкен. Қайтадан Эльдар бұл жолы соңғақ бойлы Эльдардың соққысы Oradan gerisi yapılır. 9'da 1. Саят. Фариза қасырған тамаша пас және Эльдардың соққысын көрдік. Қазмедиа командасы шабуылсыз қалды және Айқын Литер командасының ойыншысы қателікке бой алдырып, қазір Қазмедиа командасына 9-ші ұпай жазылып отыр. 9-да 3. Денис
Әсемнің Эльдарға асырған пасы және тамаша соққы Эльдар Аманбаев. Өте керемет жойқын соққы. Онда естеріңізге сала кетейік, биыл Бағлига біріншілігінде 8 команда өнер көрсетедік. Оның алғашқы ойында біздің назарларыңызға ұсынған болатынбыз. Түркі Тілмаш және Хабар командаларының арасындағы ойын. 2 сетте Хабар командасы Түркі Тілмаш командасынан басым түскен болатын. Ал дәл қазір біз тамашалап отырған Айқын Литер және Казмедиа командаларының арасындағы ойын. Бұдан кейін Атамекен Бизнес және Евразия бірінші арнасы, сонымен қатар 7-ші арна мен Казконтент бүгінгі ойын күнін қорытындылайды. Фаризаның асырған тамаша добы. Ал айқындықтар кезекті ұпайды Казмедиаға сыйлап отыр. Өз қателіктерінен кейін. Қазір айқын командасына ойынның аптығын басып сәл темдерін алып алатындай. Асығып сасудың қажеті жоқ дәл қазір. Қуаныш. Айқын Литер командасы екінші ойыншымен ақ шабуылға шыға береміз дегендей сыңай танытқан және Ринат Мұхсинов өзінің командасына кезекті ұпайды алып келді. Денис Әсемге асырылған пас және әбден піскен, әбден өзінің қаптасының шегіне жеткен шабуыл екен анық байқалады. Ал қазір алаңда ойыншылар ауысты. Саят Сабырбаев алаңдағы орнын Нұрахмет Бектұрғанов ауыстырып берді. Қандай да бір тактикалық өзгеріс бола ма? Қазір көреміз. Негізі біз Саяттың өте жақсы байланыстырушы екенін білеміз. Қазір Нұрахмет қандай ойынға өз үлесін қосады. 16-4. Эльдардың асырған добы және айқындықтар бұл допқа жауап таппады. Эйс бола ма? Эйс. Тамаша. Өте жақсы Эльдар. Командасына 18-ші пайда алып келді. Өткен маусымда үздік тосқауылшы номинациясына ие болған ойыншы. Міне осымен қатарынан жаңылмасам 5-ші немесе 6-шы рет допты ойынға қосуда. Ал осы жылы міне Эльдар қарсыластарына бір ұпайды сыйға берді. 19-5. Допты ойынға Айқын Литер командасы қосады. Ринат. Әсемнің асырған пасы және Денистің соққысы өте жай. Екінші мүмкіндік. Және осы жолы пас асырушы, ой елестіруші Әсем қателесті. Әсемнің қателігін Денис жуып шайған жоқ. Рахмет. Енді міне кезекті мүмкіндік. Тамаша соққы және төреші блок-аут болды деп есептейді. Яғни қарсыластың қолынан ұшқан доп аутқа кеткен екен. 20-6 Казмедиа командасы алды. Биылғы маусымдағы фавориттердің бірі бұл команда. Әлі Назар Найзабекұлы бұл ойынға келмеген ескерсек, алдағы ойындарда тіпті бұдан да қарқынды ойын көрсету керек. Нұрахметтің соққысы. Әсем өте құйтырқы ойнады. Қазір пас берген болады еді, бірақ қарсыластың ашық тұрған үшінші аймағына допты жайған асыра салды. Қуаныш, Денис. Әсемнің тамаша пасы және өте тамаша соққы. Денис Паршаков сөзсіз биылғы сезонда, биылғы маусымда
шабуылында тың серпін беретіні анық. Және қателік Қазмедиа командасына кезек тұпай жазылды. Әсемнің тамаша пасы Нұрахметтің алтыншы аймаққа бағыттаған соққысы ойында қалды. Әсем, қайтадан Нұрахмет тәуекелге барған жоқ бұл жерде. Енді міне Денис тәуекелге барса болады, және тамаша соққы. Денис Баршаков. Сонымен сетпойнт қазір бірінші сеттің аяқталуына жақынбыз. Денис Әсемге асырылған пас және тамаша соққы. Осымен бірінші сет аяқталды. 25-6. Қазмедиа командасы Айқетер командасынан айтарлықтай тегеурінді қарсылық көрген жоқ. Екінші сетте қандай уақыт бастырып көреміз? Шағын сабақтан қоспаңыз. Мәлі қолда жанкүйерлік болсын бәрі алға қадам бассын біздің лига әндетсін бізбен бәрі өнердің адамдары айналада түрлі өнер адамы бәрі бағалы жиналған бәсеке алаңы керегі жеңіс бірі достық бағалы бізге себебі бұл біздің бақ лига бұл біздің бақ лига өкілдерінің басын қосқан бұл жиында редактор мен сценарист тілші жарық қоюшы да бәрі осында қанекей тартыл достым сенде қызықты ойынға жеңіс бар жеңіліс бар жеңілсең де мойыма қозғалысты тоқтатпа қан жүгірсін бойыңда өзіңді қос ойынға бұл біздің бақ лига бұл біздің бақ лига Ses жоқ қой. Жаздың болды ма? Болды. Мынау керек емес пе? Микрофон қосып бере. Все. Шықсам ба сен? Арқаларыңмен тұрсыншы, арқаларыңмен номер көрейік. Номер. Жетінші жарна емес пе соңғы? Соңғы жетінші жарна ма? Жетінші жарна Казконтент. Евразия. Үстіге Евразия ма? Екінші матч, е? Соңғы екі матч. Сонымен біз екінші сетті бастаймыз. Бірінші сет қорытындысын өздеріңіз білесіздер. 25-те 6 есебіменен
Казмедия командасы жеңіске жеткен. Екінші сетте де сондай жарқын ойынымен көзге түссе ме Казмедиялықтар қазір ойын барысында көре жатармыз және қателік Қуаныш шабуылды үйлестіру барысында бірден қарсыластың аймағына допты тастаған, дегенмен Казмедиялықтар арымта шабуыл кезінде допты аутқа бағыттаған екен. Ал бұл Қуаныштың қателігі. Қуаныш қазір допты ойға қосты сәтінде торға бағыттаған еді. Алина, Денис. Және ойыншылар бұл жерде бір-бірін түсіспей қалған секілді. Екінші доп бізде байланыстырушының допы, алтыншы бірдегі ойыншы, үшінші аймақта тұрған сол ойыншы алу керек болған. Маратов Эльдар. Алинаның пасы. Эльдар және допты асыру басында қорға жарасып кеткендіктен қазір төреші ұпайды Казмедия командасына жазды. 5-1. Допты ойынға қосатын Абдраимова Асема қазір кемінде 7-8 допты қатарынан ойынға қосады. Сондай болжам бар, себебі өте жойқын соққысы бар екен көріп отырсыздар. Кезекті соққы және Әсем бұл жерде неге аутқа кетіп баратқан допқа тұрғаны түсініксіз. Дегенмен ұпай Казмедия командасының еншісіне жазылды. 7-1. Қуаныш осы жолы Асеманың соққысына жауап тапты. Алина және тамаша соққы Денис Башаков. Сегіз-бір. Жиырма бесінші ұпайға дейін Асема допты ойынға қосса таң қалмаймын. Және кезекті ұпайды еншіледі. Негізі осы ойыншының қанша ұпай алатынын есептеп көру керек еді. Керек себебі бәлкім қазір Бағлиганың кезекті бір рекорды да орын алып қалуы мүмкін. Кезінде Елена Павлова жетісу командасының бапкері, әлемдік рекордтың иесі болған. Бір матчта 5 сетте 40 ұпай еншілеген. Енді 40 ұпай еншілемесі анық Асемнің, дегенмен осы Бағлиганың рекордын орнатып қалуда ғажап емес. Қазір 11-ші допты ойынға қосатын мүмкіндігі бар. Әсем, Алина допты бірден асырды. Және Алина кешкі ұпайды еншілеп отыр. Он 1-1. Биыл Казмедия командасы біз чемпиондыққа таласу мүмкіндігі бар деп атап айттық. Яғни командада жақсы тосқауылшы Эльдар Аманбаев бар, жақсы байланыстырушы Саят Сабырбаев бар. 40+ көрсеткішінде жақсы ойыншыларда жетерлік, қыздарының да деңгейі жоғары және биылғы маусымдағы ең басты трансфер Казмедия командасында бұл Денис Паршаков. Және дәл осы ұпайға қосу сәтінде Айқын Ритер командасы тайм-аут алған екен. Шағын үзіліс. 11-1. Қазір 14-1. Айқын Ритер командасының капитаны қандай бұл жерде командаға өзінің ұсынысын айтар екен? Тыңдап көрейік.
Айқын лидер командасының капитаны Дүйсеболат Еркебұлан қазір командаға нұсқау берді, яғни асып сасудың қажеті жоқ, қателік барлығы өзімізден дегендей өзінің ақыл кеңесін айтты. Ал допты ойынға ары қарай қосатын Әсем Абдырайымова. Бұл соққыны біз тіпті ұлттық лигадағы кейбір ойыншылардан көре алмаймыз. Дегенмен Әсемнің соққысы өте тамаша. Ал біз Әсемді мақтап аузымыздың суы құрып отырған кезде Нұрахмет Бектұрғанов өте тамаша шабуылдың нүктесін қойды. Денис, Нұрахмет, Алинаның асырған пасы. Денис өте тамаша соққы болады деп күткенбіз, дегенмен аут. Қазір біз алаңға Алшынбай Қадырдың екінші сетте қосылғанын көрдік. Қазір протокол, яғни ойын хаттамасын үңілген сәттен бастап таныстық бұл ойыншымен. Алина, тамаша пас, және Денис бұл шабуылдың нүктесін қойды. Тіпті ойынға қоса Денис Башаков өз ұпай алып келді, енді тіпті өз ойынға қосады. Эйс. Біз кездесуде өте көп эйс көрудеміз. Казмедиа командасының орындауында. Қайтадан эйс. Көктем қазір эйсің соққысын тойдар алмады. Есеп 18-2. Бірінші сетке қарағанда Айқын лидердің ойыны шатқаяқтап кеткендей. 17-2. Денис. Эльдар. Екінші сетте біз Эльдардың бірде-бір шабуылға шыққан сәтін көрмедік. Енді көреміз бе деген ойымыз бар. Алинаның асырған пасы. Нұрахмет тәуекелге барған жоқ. Енді Эльдардың соққысын көретін мүмкіндігіміз бар. Және Эльдар қазір ортаңға сықты. Басып кеткен екен, және ұпай Айқын лидер командасына жазылып отыр. Эльдардың шабуылға қосылудағы алғашқы қадам сәтсіз екінші сеттегі. Алинаның тамаша пасы. Эльдар күш салған жоқ бұл соққыға. Айқындықтар шабуылдан аман шықты. Енді Медбол қорға тиіп барып, қарсыласының екінші аймағына түскен доп. Эльдар Аманбаев командасын кезекті ұпайын еншілеп отыр. 23. Аутқа кетіп бара доптың өзін қазір Әсем ойында алып қалды. Ал бұл жерде Алина доптан сұр сәтте қателікке бой алдырып отыр. Аут, және 5-ші пай. 4-ші пай Айқын лидер командасына жазылды. Әсем Абдырайымова, Алинаның пасы, және Қадыр бұл жерде Алшынбай Қадыр допта сұр сәтте қарсыласының пасы, әріптесінің пасы дұрыс жетпей қалған секілді.
Қазір Казмедиа командасы айқындықтарға ұпайды сыйға тартуда. 21-де 6. Допты ойынға қосатын айқын командасының ойыншысы. Елдар Аманбаев. Қуаныштың соққысы. Дегенмен доп ойында. Және айқын лидер командасының ойыншылары бір-бірін түсінбей қалған секілді. Бұл жерде 3-ші нөмірдегі ойыншы Дүйсебаев. Дүйсеболат Еркебұлан. Қазір ойыншымен дауласып жатыр. Ойыншылар төрешімен, бірақ төреші барлығын көріп тұр. Сырт көз сыншы. Бірінші темп және тамаша соққы. Бірінші қарқынмен шабуыл және үздік тосқауыл қоюшы Елдар Аманбаев өте тамаша соққысымен көзге түсті. Матч бол Казмедиа командасының еншісінде. Алина бұл жолы айқын лидер командасына бір мүмкіндік сыйлады. 24-7. Бірінші қарқын, соққы және ұпай. Елдар Аманбаев. Екінші сетте бірінші қарқынмен жұмыс істеді және қазір 25-7 есебі тіркелді. Бірінші сетте 25-6 есебі тіркелген. Осылайша Казмедиа командасы алғашқы 3 ұпайын еншілеп отыр. Құттықтаймыз, осымен матч аяқталды. Казмедиа командасы жеңіске жетті. Айқын лидер командасына Айқын лидер командасына алғысымызды білдіреміз. Осы біздің журналистер арасындағы чемпионатты өте қыздырып, арамызда команданың көркі болып жүрген ойыншылардың барлығына алғыс. Осымен ойын аяқталды. Есеп 2-0. Казмедиа командасының 3 ұпайымен құттықтаймыз. Мен комментатор Фархат Ханалы. Жақсы күндерде жүздескенше аман сау болыңыздар. Евразия жақсы. Евразия командасы ойынның хаттамасын толтыруға шақырамыз. Евразия бір командасы ойынның хаттамасын толтыруға шақырамыз. Антош. Марал